Ал 21-ші ғасырда туған балалар 20-ші ғасырдың трендінен арыла алмай келе жатқан сыңайлы. Биыл жоғарғы оқу орнына түсуге талпынған түлектер әлде заңгер мен қаржыгер болуға барын салады екен. Тіпті бұл мамандықтарға грант аз бөлініп, бір бюджеттік орынға 50-ге жуық адам талап жатқан білсе де райынан қайтпайтын көрінеді. Есесіне тегін оқу мүмкіндігі жоғары, әрі заман талабына сай жаңа мамандықтар ашылып жатыр. Мысалы, тарихшы географ немесе мехотраник. Былтыр заңгер мамандығына республика бойынша 38 ғана грант бөлініпті. Ал тегін оқуға өтініш бергендердің саны 2000-ға жуық болған. Яғни бір орынға 45 адам үмітті деген сөз. Бұл жағдай биылда қайталанып отыр. Биылғы жылда да сол 38 орын деп бердік. Бірақ соны көре тұра, біздің көпсі азаматтарымыз сол мамандыққа өзінің құжаттарын не болса да алып барады. Сондықтан бұндай келеңсіз жағдайлар әрине де әлі болса да бар. Бұл жаңағы кәсіптік бағыт-бағдар беру мәселесі туралы тағы да. Біз мектептерімізде осы мәселені қолға алып, жүйелі түрде жүргізуіміз керек. Жылда біреулер 50 балмен грантқа түсіп жатса, басқалары 120 балмен ақылы оқитын болдым деп бармақты істеп жатады. Білім және ғылым министрлігінің өкілдері мұның бәрі мамандық таңдаудан дейді. Осыны ескерген министрлік мамандары биыл тест тапсырған балаларға ақпараттық парақша тараттық деп отыр. Ол қағазда былтыр қай мамандыққа сұраныс көп, әрі байқау күрделі болғаны және биыл қай мамандыққа қанша грант бөлінетін туралы ақпарат жазылған екен. Тестілеуді 107 балл алған аяулым ел таласқанына емес, ауылыма пайдасы тиетін мамандыққа қызықтым дейді. Соның ішіндегі топырақтану және агрохимия ең маңыздысы. Сол факультетті өзім таңдап, болашақта сол мамандықта жұмыс істеуді жөн көрдім. Бұдан бөлек президенттің тапсырмасына сәйкес жаңа мамандықтар пайда болып, университеттер құжат қабылдап жатыр екен. Өйткені шағын жинақталған мектептерде тек қана тарихшы емес, ол тарихшы және география пәнін беретін мүмкіндік болу керек. Өйткені ол тиімді. Бұдан басқа жаңа мынау 4-ші индустриалды революцияға сәйкес мехатроника деген сияқты басқа да мамандықтарға біз биыл жаңадан гранттар бердік. Бұлда да өте маңызды. Заңгер мен қаржыгер болу үшін бір орынға 30 градам таласып жатқанда біреулер 25 балмен оқуға түсіп жатыр. 25 деген колледжден кейін жоғары оқуға түсу үшін талпынғандардың шекті балы. Атап айтқанда бастауышты оқыту немесе дене шынықтыру мамандығы бойынша білімін жалғастыруға үміттілердің саны бөлінген тегін орыннан аз болып қалған. Айтпақшы, министрлік өкілдері келесі жылда гранттың саны 50 мыңнан артық болады деп отыр. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана. Жалпы биыл 75 мыңға жуық бала тегін білім алуға өтініш беріпті. Ал мемлекеттік гранттардың саны 53 500, яғни 20 мыңнан астам талапкер ақылы оқуы мүмкін. Олардың бәрі бүгінгі тізімді әділетті деп санай ма, жоқ па, ол жағы белгісіз әрине. Өйткені министрлікке арыз шағым айтқандар әзірге жоқ көрінеді.